Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер, менің есімім Гүлназ. Бүгінгі сабағымызда сіздермен осындай балаларға арналған носки тоқып үйренетін боламыз. Бұл носки осындай әдемі ажурный узормен тоқылады. Мен носкемнің размері 1 жастан 1,5 жасқа дейінгі балаларға тоқуға болады. Егер де одан сәл кішкене кішірек немесе кішкене үлкенірек размерге тоққыңыз келсе, мына жердегі қатарды көбейтесіздер немесе азайтасыздар. Осы носки тоқу үшін біздерге екі түсті жіп қажет, крючок және де қайшы қажет болады. Менде ақ түсті және розовый түсті жіптер, Ализе Baby Best 100 граммдай 240 метр, 90% акрил, 10% бамбук және де екінші номерлі крючокпен тоқимын. Егер де осындай әдемі носкиді тоқып үйренгіңіз келсе, видеоны соңына дейін қараңыздар. Және де достар, менің каналыма жазылып, лүпіл басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Ең алдымен 10 воздушный петля тоқимыз. Воздушный петлян тоқылу мен каналымда бар, сілтемесін төменге қалдырамын. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Енді үш воздушный петля, үш петлян тастап, на төртінші петляға столбик с накидом тоқимыз. Столбик с накидом тоқылу мен каналымда бар, сілтемесін төменге қалдырамын. Осы петляға тағы да бір столбик с накидом тоқимыз. Арқарай әр петляға бір столбик с накидмен тоқып шығамыз. Әр петляға бір столбик с накидмен мына жеткенін тоқимыз. Мына ең соңғы петляға 5 столбик с накидом тоқимыз. Осы шеткеден тоқып шығайық столбик с накидом. Ең соңғы петляден тоқып шықтық. Енді осы ең соңғы 10-шы петляға 5 столбик с накидом тоқимыз. 1. Осы петляға. 2. Осы петляға. 3. Осы петляға 4, осы петляға 5, 5 столбик с накидом. Енді арқарай, әр петляға 1 столбик с накидомнан тоқиымыз. Яғни бізде 10 воздушный петля тұғын, сол 10 воздушный петляға 10 столбик с накидом тоқиымыз. Мінекей. Мына жақтағы бір столбекті қосамыз, мына жақтан бір столбекті қосамыз. Столбек с накидом бірге тоқиық. Әр петляға. Міне, екі столбек болды. Үш. Төрт. Бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, және мінекей он. Бізде мына жанда 3 столбик тоқыдық, е? Енді 2 столбик тоқимыз.
Не. Услышь, бізде ең соңғы петляда 5 столбик с накидом болды. Үшінші воздушный петлямен біріктіріп, қатарда аяқтаймыз. Не, бізде бірінші қатарда аяқталды. Енді екінші қатар тоқаймыз. 2 воздушный петля. Осы петляға пол столбик с накидом тоқаймыз. Енді әр петляға бір пол столбикеден тоқып шығамыз. Пол столбиктің тоқылуы мен каналымда бар, сілтемесін төменге қалдырамын. Әр петляға бір пол столбиктен тоқаймыз. Окей, осылайша айналдыра тоқып шығамыз. Өзіміз айналдыра тоқып шығайық. Бұжеге дейін. Қатар тоқып болғаннан кейін екінші воздушный петлямен біріктіріп, қатарда аяқтаймыз. Екі воздушный петля. Осы петляға пол столбик с накидом тоқаймыз тағы да. Арқарай әр петляға бір пол столбик с накидымнан тоқып шығамыз. Әр петляға бір пол столбик с накидым. Сонда қатарда 28 пол столбик с накидым болады. Тоқып болғаннан кейін екінші воздушный петлямен біріктіріп, қатарда аяқтаймыз. Келесі төртінші қатар екі воздушный петля. Әр петляға бір пол столбик с накидом тоқаймыз. Әр петляға бір пол столбик с накидымнан тоқып шығамыз. Төртінші қатарда және бесінші қатарда осылай тоқаймыз. Яғни әр қатарда бізде 28 пол столбик с накидым болады. Екі, төртінші қатарда тоқаймыз 28 пол столбик және бесінші қатарда 28 пол столбик с накидым тоқаймыз. Өзіміз тоқып шығайық. Не, 5 қатар тоқып алдық. Енді роза жіпті қиып тастаймыз да. Түйеміз. Мына жіпті жасырып қоямыз. Енді ақ жіппен тоқимыз. 2 воздушный петля. Жіпті крючок алемыз. Артқы петляға, не, мына 2 воздушный петляның алдыңғы петлясына крючогымызды кіргізіп, пол столбик с накидом тоқаймыз. Крючокқа жібімізді іліп, онан кейінгі петляны тастаймыз да, келесі петляға пол столбик с накидом тоқаймыз. Жіпті крючокқа ілеміз. Мана тастап кеткен петляға пол столбик с накидом тоқаймыз. Жіпті крючокқа ілеміз. Келесі петляны тастап, онан кейінгі петляға пол столбик с накидом тоқаймыз. Тастап кеткен петляға пол столбик с накидом тоқаймыз. Сонда бізде
мындай x-образный узор пайда болады. Мінекей, жіпті крючок алеміз, бір петля тастап, келесі петляға пул столбик накидын тоқимыз. Жіпті крючок алып, мана тастап кеткен петляға пул столбик накидын тоқимыз. Мінекей, осылай, қатарды осылай тоқып шығамыз. Табір рет көрсетейін. Не. На петлян дастаймыз, да? Онан кейінгі петляға пул столбик накидым тоқимыз. Крючокқа жіпті ілеміз, да? Тастап кеткен петляға пул столбик накидым тоқимыз. Неге осылайша тоқып шығамыз. X-образный узорымызды қатарды айналдыра тоқып шығамыз. Мына жерге дейін. Өзіміз тоқып шығайық. Міне біз қатар тоқып шықтық. Енді екінші воздушный петлямен біріктіріп қатарды аяқтаймыз. Келесі қатарды бастаймыз. Екі воздушный петля. Енді келесі столбекті мына екі воздушный петляның алдындағы петляға кіргіземіз. Осы жерге тоқимыз. Бұл столбек накидым. Енді келесі петляны тастаймыз. Мына петляны. Онан кейін петляға бұл столбек накидым тоқимыз. Келесі столбекті мына тастап кеткен петлямызға тоқимыз. Бұл столбек накидым. Онан кейін бір петляны тастаймыз да келесі петляға бұл столбек накидым тоқимыз. Тастап кеткен петляға бұл столбек накидым тоқимыз. Екі осылайша тоқып шығамыз қатарды. Сонда X-образный етіп тоқимыз. Келесі петляны тастап, оннан кейінгі петляға пол столбик накидым. Мына тастап кеткен петляға пол столбик накидым. Келесі бір петляны тастаймыз, келесі петляға пол столбик накидым. Тастап кеткен петляға пол столбик накидым. Неге? Ой. Жерде камерада маған дұрыс көрінбейді. Табір рет көрсетейін. Бір петляны тастаймыз да. Келесі петляға пол столбик накидым. Тастап кеткен петляға пол столбик накидым. Неге? Осылайша қатарды айналдыра тоқып шығамыз. Өзіміз тоқып шығайық. Қатар толық аяқтап шықтым тоқып. Енді екінші воздушный петлямен біріктіріп, қатарды аяқтаймыз. Келесі қатар, екі воздушный петля. Келесі алдыңғы петляға, екі воздушный петляның алдыңғы петлясына, бұл столбик накидым тоқимыз. Әр қатарды бастаған кезде осылай тоқимыз. Келесі не, мына петляны тастаймыз, келесі петляны, онан кейінгі петляға пол столбик накидым, тастап кеткен петляға пол столбик накидым тоқимыз. Келесі петляны тастаймыз да, онан кейінгі петляға пол столбик накидым, тастап кеткен петляға пол столбик накидым тоқимыз. Неге осылайша айналдыра қатар тоқып шығамыз. Не, осылайша 7 қатар тоқимыз. Яғни біз 2 қатар тоқыдық толық, енді арқарай 5 қатар тоқиымыз. Мына қатарды қосқанда 5 қатар. Барлығы 7 қатар болу керек осы узормен. Өзіміз тоқып шығайық.
Немен жеті қатар тоқып алдым. Енді осы мына жерде бізде 28 петля бар, е? Осы петляны теңдей бөлеміз. Яғни 14-14-тен бөлеміз. Окей. Розовый жібімізді алып, соған жалғаймыз. Воздушная петля, 14 столбик, пол столбик с накидом тоқимыз. 2 воздушная петля бізде 1 столбикті алмастырады. Енді арқары 13 столбик тоқимыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 столбик. Окей. Всем нажанда он тот столбик, нажанда он тот столбик. Архарай. Ника воздушная петля. Налдрамс. Келес петляны. А келес петляга без столбикты, пол столбик токуемиз. На петляга емес, на их петлян ортасына токуемиз. Ники, слыша токуемиз. Икеу. Шию, тюртию, писию, алтау, житию, сигыз, тогыз, он, умбер, уника, он үш, он төрт столбик. Екі воздушная петля айналдырамыз. Неке тұру манағдай 14 столбик тоқиымыз. Яғни бір екі воздушная петля бізде бір столбикті алмастырады. Арқарай 13 столбик тоқиымыз. Столбикті біз мына екі столбиктің ортасына тоқиымыз. Неке осылайша тоқып шығамыз. Төртеу, бесеу, алтау, жеті, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екі, он үш, және де соңғы. 14. 14 столбик. Осындай столбиктен біз 5 қатар тоқиымыз. Яғни біз 3 қатар тоқ. 3 қатарды тоқып алдық. Енді арқарай 2 қатар тоқиымыз. Барлығы 5 қатар болу қажет. Өзіміз 2 қатарды тоқып шығайық. 5 қатар тоқып алдық. Енді біз мына жерді 3-ке бөлеміз. Яғни на он жанын, және сол жанын төртеу қалдырамыз, ортасын алтау қалдырамыз. Бір воздушный петля. Келесі столбик без накидамен тоқиымыз. Не, бір, екі, үш, төрт. 4 столбик, енді 6 столбик тоқиымыз. 1, 2, 3, 4, 5. 6 столбикті аяқтамаймыз.
алтыншы столбекті және мына жақта төрт столбектің біріншісін екеуін біріктіріп тоқимыз. Осылайша біріктіреміз. Бір воздушный петля айналдырамыз. Ары қарай столбик безіне кетті тоқимыз. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Алтыншы столбекті және де мына беттегі төрт столбектің біріншісін екеуін біріктіріп тоқимыз. Бір воздушный петля айналдырамыз. Алты столбик. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Алтыншы столбекті және де алтыншы столбекті және мына жақтағы бір столбекті екінші столбек, яғни бірінші столбегін тоқыдық, екінші столбегін тоқимыз. Осылай біріктіреміз. Бір воздушный петля айналдырамыз. Ары қарай тағы да бір, екі, үш, төрт, бес. Бес столбик, алтыншы столбикті және мына жақтағы столбикті тоқимыз. Қанша біріктіреміз. Бір воздушный петля айналдырамыз. Ары қарай тоқимыз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алтыншы столбикті және мына жақтағы столбикті тоқимыз. Екеуін біріктіріп тоқимыз. Бір воздушный петля айналдырамыз. Ары қарай алты столбик тоқимыз. Бір, екі, үш, төрт, бес. Алтыншы столбикті тоқимыз және мына жақтағы бір столбикті тоқимыз. Яғни үшіншісін тоқимыз. Осылай тоқимыз да бір воздушный петля айналдырамыз. Столбик безіне кетті. Бесеуін тоқимыз. Алтыншысын біріктіреміз. Алтыншы столбик және де мына жақтағы столбик. Осылайша тоқимыз. Бір воздушный петля айналдырамыз. Столбик безіне кетті. Екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтыншысын мына жердегі бір воздушный петлямен біріктіреміз. Осылайша біріктіріп қатарды аяқтаймыз. Енді роза жібімізді қиып тастасақ болады. Роза жіпті қиып, жіпті жасырып қоямыз. Ары қарай ақ жіппен тоқимыз. Ақ жіпті жалғап алдым. Енді бір воздушный петля. Мына жерде бізде 5 қатар тоқыдық. Осы 5 қатарға 5 пол столбик тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5,
Без пол столбик. На жерде бізде 6 столбик тұғын. Осы 6 столбикке 6 петляға 6 пол столбик тұқаймыз. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу. 6 пол столбик. Енді мұна қатарды, мұна жағында да 5 қатар тұқыдық. Осы 5 қатарға 5 пол столбик тұқаймыз. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 2, 5-еу. 5 пол столбик. Архарай узорымызға, на жерде 14 столбеге, на жерде осыған узорымызды тоқиымыз. Яғни, на жерде бірінші петлян тастаймызды, екінші петляға пол столбик тоқиымыз. Онан кейін, тастап кеткен петлямызға пол столбик тоқиымыз. Архарай бір петлян тастаймызды, келесі петляға пол столбик тоқиымыз. Онан кейін, тастап кеткен петлямызға пол столбик тоқиымыз. Архарай бір петлян тастаймызды, келесі петляға пол столбик тоқиымыз. Тастап кеткен петлямызға пол столбик тоқиымыз. Міне осылайша, мына шегіртке дейін тоқып шығамыз. Онан кейін қатарды аяқтаймыз. Мына шегіртке дейін өзіміз тоқып шығарайық осы узормен. Міне біз узор тоқып шықтық. Енді крючокқа жібімізді алямыз да. Міне бізде мынау бірінші столбик. Осы бірінші столбикті, міне бірінші столбикті петлясын тастап, келесі петляға пол столбик накидым тоқимыз. Енді тастап кеткен петлямызға пол столбик тоқимыз. Онан кейін бір петлян тастап, келесі петляға пол столбик. Тастап кеткен петлямызға пол столбик тоқиымыз. Онан кейінгі петляны тастаймыз да, онан кейінгі петляға пол столбик. Тастап кеткен петлямызға пол столбик. Неге? Осылайша айналдыра тоқиымыз. Пол столбик. Тастап кеткен петлямызға пол столбик. Пол столбик тоқиымыз. Бір петлян тастап, екеуіне бір петлян тастап, келесі петляға пол столбик тоқиымыз. Тастап кеткен петляға пол столбик тоқиымыз. Онан кейін петлян тастаймыз да, келесі петляға пол столбик тоқиымыз. Тастап кеткен петлямызға пол столбик тоқиымыз. Петлян тастаймыз да, пол столбик тоқиымыз келесі петляға. Онан кейін тастап кеткен петлямызға пол столбик тоқиымыз. Міне осылайша айналдыра тоқып шығамыз. Мына жерде де тура солай тоқисыздар. Айналдыра тоқып шығайық. Осылайша біз тоқып шығамыз. Мына жерге дейін тоқып шығайық өзіміз. Міне біз 2 қатарды тоқып шықтық. Енді ары қарай 4 қатар осылайша тоқиымыз. Осы узормен тағы да 4 қатар тоқиымыз. Сонымен общий 6 қатар болады бізде. Өзіміз 4 қатарды тоқып шығайық. Міне 6 қатар тоқып шықтым. Енді бізде мына шетпен бірдей болмай тұр, сондықтан біз келесі петляға крючомызды кіргізіп, біріктіре саламыз мүмкін. Чтоб бірдей болу үшін. Тұрып осы жерде қиып тастаймыз да. Нажипті түйіп. Жасырамыз. Жасырып қоямыз. Ары қарай розовый жіппен тоқиымыз.
Мен роза жіпті жалғап алдым. 2 воздушный петля. Енді әр петляға 1 пол столбиктен тоқып шығамыз. Окей. Әр петляға 1 пол столбиктен тоқимыз. Яғни 30 пол столбик болу қажет. Окей. Осылайша әр петляға 1 пол столбиктен тоқимыз. Айналдыра өзіміз тоқып шығайық. 30 пол столбик. Немен қатарды тоқып, екінші воздушный петлямен біріктіріп алдым. Енді ары қарай резинка тоқимыз. Ол үшін лицевой пол столбик тоқимыз, және изнаночный пол столбик тоқимыз. Жіпті крючокқа алеміз. На столбиктің алдыңғы бетінен артқы бетіне қарай крючогымыз кіргіземіз да, артқы бетінен алдыңғы бетіне қарай крючогымыз шығарамыз. Жіпті крючокқа алеміз да, тартамыз. Не, крючокты 3 петля, жіпті крючокқа алып, осы 3 петлян барлығын өткіземіз. Мінекей лицевой пол столбик бізде. Енді изнаночный полустолбик тоқимыз, изнаночный рельефный полустолбик тоқимыз. Яғни крючогымызға жібімізді ілеміз. Артқы бетінен алдыңғы бетіне қарай, алдыңғы бетінен артқы бетіне қарай крючогымызды кіргізіп шығарамыз. Мінекей жібімізді ілеміз да. Крючокта мінекей 3 петля. Жіпті крючокқа ілеміз да. Осы 3 петляны барлығынан өткіземіз. Ары қарай лицевой полустолбик тоқимыз. Лицевой рельефный полустолбик. Яғни крючогымызды алдыңғы бетінен артқы бетіне қарай кіргіземіз. Артқы бетінен алдыңғы бетіне қарай шығарамыз. Неге осылайша тоқимыз. Лицевой рельефный және де изнаночный рельефный столбик. Яғни полустолбик тоқимыз. Неге изнаночный рельефный полустолбик. Лицевой рельефный полустолбик. Мінекей осылайша айналдыра тоқып шығамыз. Өзіміз тоқып шығайық қатарды. Қатар тоқып алғаннан кейін келесі қатарда лицевой рельефный столбикке лицевой рельефный, изнаночный рельефныйға изнаночный рельефный столбик тоқимыз. Мінекей лицевой рельефный столбик. Лицевой рельефный столбик тоқимыз. Изнаночный рельефный столбикке изнаночный рельефный столбик тоқимыз. Осылайша ары қарай 5 қатар тоқуымыз қажет. Яғни бізде бірінші қатар кетті. Міне екінші қатар тоқып жатырмыз. Онан кейін тағы 3 қатар тоқимыз. Бізде лицевой рельефный мен изнаночный рельефный тоқылған қатардан 5 қатар болу қажет. Мінекей осылайша айналдыра тоқып шығамыз. Өзіміз тоқып шығайық. 5 қатар тоқимыз. Бірінші қатар тоқыдық, міне екінші қатар, онан кейін 3 қатар тоқимыз. Өзіміз тоқып шығайық қатарды. Міне қатардың бәрін толық аяқтап шықтым. Енді шіпті қиямыз да. Түйіп, мына шіпті жасырып қоямыз. Неге? Шіптің барлығын жасырдым. Осындай іске тоқып шықтық. Екінші сынарында тура осылай тоқисыздар. Немен екінші парсында тоқып алдым. Сіздерге видео сабақ ұнаса, лүпіл басып, достарыңызбен бөлісіңіздер. Қандай да бір сұрақтарыңыз болса, төменге пікірге қалдырсаңыздар болады. Сіздердің әрбір пікірлеріңізді оқимын. Сұрақтарыңызға әрқашан жауап беремін. Сондықтан пікір қалдырыңыздар, лүпіл басыңыздар және де менің каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Менің жаңадан шыққан видео сабақтарымды жіберіп алмас үшін қоңырау шалуды басып қойыңыздар. Және де менің каналымда басқа да видео сабақтар бар.
сол видео сабақтарға кіріп, қарап көріңіздер. Мүмкін сіздерге ұнайтын бір мастер-класстар болып қалар. Келесі сабақта кездескенше, сау болыңыздар.